Өнер хроникасы бағдарламасынан көретіндеріңіз. Аида Кауменова күзге қандай топтама ұсынады? Жеңіл матадан жасалынған көйлектің үстіне сіз мынандай камзол кие аласыз. Камзолдың үстіне сіз мысалы мына жерге үлкен шарф кие аласыз. Танымал дизайнер қай өнер жұлдыздарының сәнін келтіріп жүр? Бүгін мысалы бізге Зарина Алтынбаева келеді қызымен. Оларға біз қазір сондай ұлттық нақыштағы киімді тігіп жатырмыз. Құралай Нұрқаділова қандай трендтерді тұтынуға кеңес береді? Ну енді маскадан бастайық, да? Даже маска может стать стилью сейчас. Еліміздің сән индустриясы қалай өркендеуде? Толығырақ бірер секундтан соң. Бүгінгі күні сән стиль жайлы сөз болғанда, қымсынбастан бірнеше отандық дизайнерлердің есімін тізбектей жөнелеміз. Заманауи киім үлгілерін жасаған талантты сәнгерлеріміздің түрлі коллекциялары әлемдік подиумдарда көрсетіліп жүр. Осы орайда топтамаларын ұлттық нақышпен ұштастырып, өзіндік қолтаңбасы қалыптасқан модельер мамандарымызбен мақтана аламыз. Бүгінгі шығарылымда сән әлемінде жұлдызы жанған сәнгерлер жайында айтпақпыз. Шүберекке тіл бітірген талантты тігіншілеріміз алдағы күзге қандай киім үлгілерін сынат. Қандай түстер трендтен қалмайды? Жаһанды жайлаған пандемия отандық сән бизнесін тұралатып тастаған жоқ па? Арнамыздан алыстамаңыз. Аталған сауалдарды бірге талқылайтын боламыз. Отандық фэшн индустрияның феноменіне айналған Аида Кауменова күзге арналған топтамаларын ұсынбақ. Елімізге белгілі дизайнер нәзік жандылардың талғамынан шыққан сән үлгілерінің бағасын шарықтатпауға тырысатынын айтады. Қазіргі жеңіл емес уақытта, карантин уақытта басымыз аман болғаны, дүкеніміз ашық болғаны, ол да негізі жақсы жаңалық деп ойлайым. Осындай жаңалық. Және де біз тоқтамаймыз, біз жаңа топтамаларымызды жасап жатырмыз, өйткені 20 маусымнан бастап. Бізде дүкен, бәрі дүкенімізде жаңа күзге арналған топтама болу керек. Соған қарап бізде жеңілдіктер басталды. 40%-ға дейін жеңілдіктеріміз бар. Көбісі, біз енді брендпіз ғой. Бренд ретінде біз сән әлемінің заңдарын сақтауымыз керек. Қолдауымыз керек. Соған қарап біз қазір жазға арналған топтамаларға 40% жеңілдік жасап жатырмыз. Пандемия кез келген кәсіп түріне кесірін тигізбей қоймады. Дегенмен мәселенің оң шешімін таба білу керек деген Аида Кауменова карантин кезінде әлеуметтік желі арқылы жұмысын жүргізіп отырған. Енді не істейміз дегендей бар ғой. Отыра берсең, енді не істейміз, не істейміз, қалай боламыз деп отырсаң, іштеңке болмайды. Біз өткені менде адамдар бар, оларға айлығын төлеу керек, арендамыз бар. Оның бәрін төлеу үшін, оны атқарып алу үшін біз жаңа жолдарды табамыз да. Қазір диджитализация дейді ғой. Өзіміздің парақшамызды одан да күшті қылып, одан да мықты қылып, күнде осындай диктор болып кеттік. Өзіміз видеоларды түсіріп, видеоларды әдемі жасап, өзіміз оператор, режиссер ретінде сол видеоларды монтаж жасап, түсіріп дегендей сондай болып кеттік. Оған қарап, мен ойлайым, адамның потенциалы бар ғой. Енді ойлайым, өте үлкен. Біз кризисқа қарап, бәрібір де алдыға жүріп, дамуымыз керек, үйренуіміз керек. Одан да мықты, керемет болуымыз керек. Сән әлемінің төрінен орын алған Аида Кауменованың асқартау әкесіне айтар алғысы шексіз. Әкемнің ақ тілегі мен артқан сенімі арқылы жетістікке жеттім дейді танымал дизайнер. Негізі менің мамандығымды маған әкем таңдаған, өйткені мен кішкентай кезімнен өте жақсы сурет салатынмын, өнер мектебінде оқитынмын. Соған қайда енді оқуға барам, қайда түсем дегенде маған әкем айтты: сен қызым, өзіңнің шығармашылығыңды қолданып, өзіңнің талантыңды қолданып, осы өмірде табысты болуым керек. Тек қана өнер өзімен өзі, өмір өзімен өзі демей. Сол үшін мен әкеме өте үлкен рахметімді айтам. Әр күні осы жұмыста жүргенде,
маған осындай сұрақ қойғанда мен әкемді есіме аламын. Әкеме үлкен рахмет. Әке үмітін арқалаған Аида ханым мақсатына жету жолында көп ізденгенін айтады. Жеке брендін қалыптастыру үшін талмай еңбектенгенін алға тартты. Енді өзімнің жеке брендімді ашқаны 15 жыл болды. Оның алдында мен көп оқығам. Университетте оқыдым, Алматинский технологический. Сосын Италияға барып оқыдым. Оның алдында аспирантурада оқығам, университетте істегем. Сонда менің оқушыларым, студенттерім сол менен 1-2 жас кіші болатын. Бірақ мені жақсы тыңдайтын, өйткені университетте мен тура қазақ факультетін қыздарын өзіме алғам. Соларға үйрететінмін, оларды конкурстарға шығаратынмын. Қыздар отырмаңдар. Негізі орыс факультетте қыздар анандай пысықтау болады ғой. Сол ал мен сол қыздарға айтатынмын: "Давайте, қыздар, жасайық, шығайық, көрейік, көрсетіңдер өздеріңіздің таланттарыңызды" деп. Соған қарап, Италиядан келгеннен кейін мен бірнеше жерде сондай дизайнер болып істедім. Көп нәрсені үйрендім. Сосын өзімнің жеке брендімді аштым. Иә, табысты дизайнер болуға таласы барлар көп. Сырт көзге жылтырап көрінгенімен сән әлемінің біз білмейтін қыр-сыры, машақаты бар. Бұл тұрғыда не айтасыз? Ең біріншісі, мен ойлам, адам қаншама талантты болса да, ол жалқау болса, іштеңке болмайды. Мен бүгін мысалы, енді демалатын күн ғой, бірақ мен таңертең тұрып алдым, барып мейкапты жасадым, прическамды жасап, әдемі киініп, осы жаққа келдім, сізге қазір сұхбат беріп жатырмын. Сіз кетесіз, мен қазір тамақтанам, сосын қайтадан примеркаларды жасайым, клиенттермен істейім. Бүгін мысалы бізге Зарина Алтынбаева келеді қызымен, оларға біз қазір сондай ұлттық нақыштағы киімді тігіп жатырмыз, өте әдемі, анасымен қызына бірдей. Зарина Алтынбаеваның мама сол сөмірден кетті. Соған 2 апта бұрын бізге әдемі матаны алып келді. Айтты, осы мата менің анамнан қалған, анам маған сыйлаған деп. Соған қарап біз осындай әдемі камзолдарды баласына Заринаға тігіп жатырмыз. Ал сән әлемінде іздеріңізді басып келе жатқан сіңілеріңізге қандай кеңес бересіз? Ең бірінші, мен ойлаймын, адам өзінің ерекше көзқарасы болу керек осы өмірге. Және де көп оқу керек, өйткені айтады ғой, академическое образование дейді ғой, әр адамда жақсы сондай профессионал ретінде, өзін мықты профессионал ретіндегі адамға жету үшін көп оқу керек, көп білу керек. Айтады ғой, білгеннен емес, көргеннен біл деп, иә? А мен ойлаймын, көру де керек, білу де керек деп, иә? Мысалы, көбісі былай ойлайды да, әр адам дизайнер бола алады деп ойлайды да көбісі. А негізі біз мамандығымыз тура анандай музыкант кішкентай кезінен бастайды ғой, өзінің скрипкасын ойнап, иә? Біз де сондаймыз. Біз де сонда солай білімімізді аламыз. Кішкентай кезімізден, өмір мектептен бастап, оны университетте жалғастырып, оны аспирантурада жалғастырып, мен деген Италияға барып оқып шықтым. Сон бәрін қосып жинағанда өзіңіздің көп кітап оқу керек, көп адамдармен қарым-қатынаста болу керек. Мысалы, мен кішкентай кезімнен өте жақсы көретінмін ана үлкен апаларды тыңдауға. Негізі менің қазақ тілім тура мықты болып тұрмаса да, мен анандай бір апалар білетін бір сөздерді білемін да, соған бір қызық болып көрінеді. Өйткені мен ауылда өскеннен кейін кішкентай кезімде апалармен жақсы көретінмін сөйлесуге. Өйткені енді олар жасы келгеннен кейін адамдар ақылды, дана болады, көп нәрсені береді. Соған қарап, былай өз адам өзі бір өз-өзіне қызық болу керек, көзі ашық болу керек, көп көру керек. Ерекше үлгідегі киімдер ұсынып табысты дизайнер атанған Аида Кауменова кез келген жаннан мотивация мен сарқылмас шабыт алуға болады дейді. Мен үшін бір адам ғана мотиватор емес, мен жүрген жерде кез келген адамнан өзіме бір ақылды тауып алам. Өйткені тұтынушылардың арасында қандай мықты әйелдер бар, достарымның арасында қандай керемет адамдар бар.
жүрген жерде мен өзіме бір кеңестерді алып жүрем, мотивация алып жүрем. Өйткені айтады ғой, адамның көзі ашық болу керек, жүрегі ашық болу керек. Сен өз-өзіңе айтсаң, әлгі философ сияқты, я знаю, что я ничего не знаю деп жүрсең, мен білем, штенкені білмейтінімді деп жүрсең, әрине сен көп нәрсеге үйренесің осы өмірде, көп адамнан мотивация аласың. Аида Кауменова алтын күзді сағынған аруларға арнап пайдалы кеңесін айта кетуді жөн көрді. Сонымен сыртқа не киіп шығамын деген сылқым бикештерге ұсынар лайфхактарыңыз бар ма? Біз айтамыз ғой, орысша айтқанда межсезонье, мезгіл, жаз күзге арналған кезінде адамдар кішкене қиналады. Олар білмейді, қандай киім кию керек екенін деп. Сол адамдарға мен қазір лайфхакты айтып берейін. Мысалы, сіз таңертең шыққанда салқындау болады, иә, ауа райы. Ал енді күнді жүрсең ыстық болып тұрады. Әлі бір ай енді жылы болып тұрады ғой, бірақ қатты ыстық деп айта алмаймыз, иә. Соған қарап сіз жазғы көйлектерді киіп, үстіне мынандай жылылау киімдерді киюіңіз керек. Мысалы, менің үстімде осындай шифоннан жасалынған сондай нәзік көйлек, нәзік көйлектің үстіне біздің сәнігіміз осындай киімдерді ұсынып жатыр. Мынау мысалы, жүннен жасалынған пальто тренч дейміз, иә. Қараңыз, несі жеңі қысқа, осындай қазір күзге арналған киім болса да жеңі қысқа болып тұр, өйткені біздің мынандай мезгілдің арасы мынандай ұзақтау болады, иә. Соған қарап, мысалы, мен сәл суықтау болсам, мына пальтоның астына мен водолазканы кие саламын. Мысалы, жеңіл матадан жасалынған көйлектің үстіне сіз мынандай камзол кие аласыз. Камзолдың үстіне сіз, мысалы, мына жерге үлкен шарф кие аласыз. Сонда сіз күз уақытында трендте және ыңғайлы болып жүресіз. Мынандай жаңа трансформер дейміз ғой. Қараңыз, былай қарасаңыз, мынау пальто ретінде, иә. Ал мына кнопкаларды алып, мысалы, жеңін сөгіп тастасаңыз, мынандай жилет болып шыға келеді. Сұхбат барысында дизайнер көйлек тігудің қыр-сырымен бөлісіп өтті. Мысалы, бүгін біз осындай көйлекті шығардық, иә? Қараңыз, осы көйлектің үстіндегі шифон матасы қазір трендтағы, иә, мындай большие листья дейміз ғой, тропик. Ал қараңыз, асты, мысалы, осындай мүлдем басқа басқа сүйретімен жасалынған. Мысалы, кез келген жерде астары бір тонды болады, иә? Ал біз мынандайды жасап жатырмыз. Және де қараңызшы, әр кез келген тігісін біз ұялмай көрсете аламыз адамдарға. Мына жерде аверлок болатын ретінде, мына жерде біз московский шоу. Осындай тігістермен киімді машинкаға салып жусаңызда да оның сапасы кетпейді. Астарына осындай матаны салғаннан кейін мына көйлек мүлдем ерекше болып қалады, иә. Белбеуде ішінде тура осындай мына көйлектің астары сияқты және де сырланған. Мына бір белбеуді тігу үшін қаншама уақыт, қаншама құндылық ақша кетеді. Мысалы, соған қарап, бірден қарасаңыз көйлек енді басқа дизайнерларда сияқты, иә. А бірақ осындай көйлекті сіз кисеңіз, онымен осы көйлекпен сіз жүргенде сіз оны сезесіз ерекшелігін. Аида ханымның айтуынша, арулардың таңдауы ажарын аша түссе, талғамының жоғары екенін көрсетеді. Сондықтан киер киіміңіздің бағасынан бұрын өзіңізге үлесетіндігіне назар аударуыңыз қажет дейді. Сіз өзіңізді осы киімді кигенде сүйсініп жүруіңіз керек. Өйткені адамдар күн бойы қай жерде ғана болмайды. Сол кез келген жерде сізге осы киіммен өте ыңғайлы болып жүру керек. Ең біріншісі сол. Екіншісі, сіз өзіңіздің мамандығыңызға қарайсыз, жүрген жеріңізді қарайсыз. Мысалы, мен қазір өте көп жаяу жүрем. Мен киімдерімді кисемде
мына көліктің ішінде туфлиім жатады, немесе офиста жатады, ал мен кроссовканы киіп алып, сол кроссовкамен жүремін. Соған қарап енді киімдер ыңғайлы болу керек. Сол келе жатып жолда кафеда да отыруға болады, кездесуге барасың. Енді және де әр киім сіздің өзіңіздің ішкі дүниеңізбен сәйкес болу керек. Иә, отандық сән әлемінде асық алшысынан түсіп жүрген мамандар жетерлік. Сахнада жүрген өнер иелері де алдымен сәнгерлердің көмегіне жүгінетіні әмбеге аян. Құралай Заманбек қызы отандық сән әлемінің алғашқы іргетасын қалаушылардың бірі. Өз ісінің шебері, сонымен қатар қазақстандық сән өнерін шетелдерге танытқан талантты дизайнер ретінде танымал. Арнамызға сұхбат беруге келген Құралай ханым бүгінгі нәзік жандылардың киімі мен стиліне тоқталып өтті. Ну енді маскадан бастайық, да? Даже маска может стать стилем сейчас. Қазіргі таңда өкінішке орай қарапайым бетперденің өзі күнделікті өмірдегі стильге айналып кеткенде, сондай уақытқа да келіп жеттік. Сондықтан сіздердің рұқсаттарыңызбен бетпердемді шешіп алайын. Мен пандемия кезінде стильдің қалай өзгергенін көрсеткім келді. Әрине, мына қиын кезеңде имидждің айтарлықтай өзгергенін байқауға болады. Осыған қарап үлкен шешімге келдім. Сәнді киініп жүрген адам әрқашан образын жоғалтады. Ал белгілі бір имиджді ұстанбағандар casual стилін таңдайды. Қарапайым жиде, худи тағысын тағы. Джинсидің өзі күнделікті өмірдегі образымызға айналды, бірақ ол ешқашан сәннен қалмайды. Себебі джинсы қай уақытта болсын үйлесімді көрінеді. Дизайнердің айтуынша, кез келген нәзік жандылардың талғамы мен таңдауының жоғары болғаны маңызды. Ал ол үшін қымбат көйлек пен бағалы әшекей бұйымдарының қажеті шамалы. Тек ажарыңызда шатын түсті дұрыс таңдасаңыз болғаны деген пікірде. Сонымен қазір қандай түстер трендте? Такой монохром, да, когда весь в одном цвете. Монохром сәнде болмақ, барлығы бірыңғай түсте болғаны дұрыс, немесе қызғылт түсте әдемі. Ашық көгілдір түс сәннен қалмайды. Көкшіл және қызғылт түстер де қазіргі таңда трендте. Бірақ барлығы адамның таңдауы мен талғамына байланысты. Трендке енген түсті міндетті түрде киіп жүру керек деген қағида жоқ. Әркім өзіне ұнаған түсін таңдайды. Мысалы, кейбір адамдар көзге бірден түсетін түрлі свитшотты киіп алады. Қызғылт көк түсті немесе сүт қосылған какао түсті спорттық киімдер де сәнге енуде. Қазір көбінесе салмақты түстерге басымдылық беріліп жүр. Бұрынғыдай көзге бірден түсетін киімдерді тұтынатындар аз. Егер әрине жарқырап жүремін деген жан болса, онда ол өз қалауы. Құралай ханым қазіргі таңда өзінің спорттық үлгідегі киімдерге басымдылық беріп жүргенін айтады. Енді қазір мен джинсаға көшіп кеттім, мен ешқашан джинсыларды киген жоқпын. И және де мен спортивный киімдерді киген жоқпын ешқашан. Енді спортивный болса да, например, менде каблукпен киемін, да, аксессуарларда, например, сосын үлкен, например, там сырғаларды кисем уже басқаша. Спортшик деген болады, сондай тренд, да, сондай стиль болады. Но это мое. То есть я так могу одеваться. Поэтому кто-то просто спортивку одевает, а кто-то с каблуками. Дизайнер қыз-келіншектер әр қашан сұлулыққа ұмтылуы керек дейді. Ашығын айтар болсақ, күнделікті күтімнің ауадай қажеттігін алға тартады. Ендеше құлақтырыңыз. В любом случае, пандемия болса да, болмаса да, вообще просто, вот даже если вот общий совет и... Қандай жағдай болсын әйелдер қауымы, оның ішінде қыздар, келіншектер үнемі өздерін күтіп жүруі тиіс. Мейлі жұмыстан шаршап жүрсеңіз де, немесе депрессияда жүрсеңіз де, өз өзіңізді қолға алыңыз. Үнемі бет күтімін бірінші орынға қойсаңыз, кез келген ортада жарқырап жүресіз. Қазіргі ер азаматтар нәзік жандылардың күтіміне назар аударатын болған. Әйтсе де әйел адам біреу үшін емес, өзі үшін жарқырап жүруі тиіс. Таңертең және кешке күнделікті қарапайым ғана бет күтімін жасауды әдетке айналдырсаңыз, сонда болашақта ешқандай пластикалық отаға жүгінбейсіз, ештеңені түзетуге тырыспайсыз. Қазір 50-55 жасында өте жас көрінетін әйел аналар бар. Сондықтан уақытылы күтіну жыл өткен сайын өзінің жемісін береді. Бұл ең басты тренд саналады. Ал өзіңіз сән әлеміне қалай келдіңіз? Дизайнер мамандығын таңдауыңызға кім себепкер болды? Әкем
әкім болды ғой. И когда вот так получилось, что марқұм әкем Заманбек Нұрқаділов әкім болды. Сол кісі қызметінен түсіп қалғанда мен ары қарай әулетіміздің атын шығаруымыз керек деген шешімге келдім. Дизайнер боламын деп мақсат қойдым. Басқа саланы да таңдауыма болар еді, бірақ сол уақытта осы мамандықтың тапшы екенін түсіндім. Ол кезде советтік фабрикалар мен кішігірім сән үйлері ғана болды, бірақ олар тредке сай жұмыс істемейтін. Сол кезде мен тек өзімді ғана емес, таланты мен талабыма сеніп Қазақстанның атын шығарғым келді. Елімнің атын өзге жұртқа танытқым келді. Осылайша сән әлеміне үлкен мақсатпен жол тарттым. Кәсіби маман ретінде айтыңызшы, қазіргі сән әлемін бұрынғымен салыстырғанда қандай айырмашылығы бар? Сейчас стать дизайнером стало намного легче. Қазір бұрынғыдай емес, дизайнер боламын деген адамға барлығы қол жетімді. Бұрындары біз еңбегіміз еленсін деп көз майымызды тауысып, ізденіп, тез танылу үшін шетел асып, сән апталықтарына баратынбыз. Ал қазір барлығы оңай. Талантына сенген дизайнер өз жұмысын жасап, Instagram арқылы табысты болуына мүмкіндіктері зор. Болмаса, кемін танымал әншіге немесе өнер адамына сыйға тартып, бірлесіп жұмыс жасап, атын шығаруына болады. Әлеуметтік желі арқылы тез таныла алады. Иә, адам көркі шүпірек деген. Осындайда өзін төрге шығармаған ортаға шапан киіп барып, беделін арттырған ISB-дің тәмсілі еске оралады. Әлгі бір жиһанкездің қаншама адам көрдім, үстінде киімі жоқ, қаншама киім көрдім, ішінде адамы жоқ дегенін де жоққа шығара алмаймыз. Ал әзірге ұлттық нақышты ұлықтап жүрген сән мамандарына сәттілік тілей отырып, бағдарламамызды аяқтаймыз. Киген киіміңізбен қоса жаныңыз да сұлу болсын. Балалық шақтан бері танысты. Уақыт сынынан өткен игі дәстүр. Ақсайынан.